Сәлем, достар! Сіздермен мен, Мистер Кроу Геймс. Бүгін біз Майнкрафттың летсплей, жаңа летсплей бастайтын боламыз. Оны тек қана өзім түсіретін боламын. Бұл новый версиясы, осы жерге үй соғып қалуым мүмкінмін. Мен міне көмірде тұр қазір, неге керек болады факелге. Оған дейін біз дейтін бүгін бірінші күн біз дейтін ағаш шабатын боламыз. Менің даусым жай естіліп тұрса, кешіріңіздер. Ағаш шауып тастайық, сосын көп ағаш теретін боламыз, содан үй салатын боламыз. Бұл бүгінгі видео біздікі дейтін 13 минутқа дейін созылуы мүмкін. Үйді үлгере алмай жатсақ салуды, онда ертең екінші серияға, екінші серияға бұйырып тұр дегендей. Күтіңіздер, ағаш шауайын. Газ. Оны ағаш болды, иә. Біз бір жағынан мына ақ березадан да, береза деймін да, содан қаза берейік. Сол, мен айтсам, кешіресіздер. Осы ағаштарды теріп болғаннан кейін үй салатын боламыз. Біз тасқа емес, басқа жерлерге салуымыз керек, себебі тастан ыңғайсыз. Ағаштар көп екен, бер мына жақта дегендей. Осы жерлерге үй салатын шығармыз деп ойлаймын. Кішкене ашық егін де салуға болады. Қой жүр, төсегіме керек болады. Түнде биелер шығуы мүмкін, сол биелерді өлтіріп, шерсть жасайтын боламын. Және де ол доски бар бізде ағаш, себебі біз ағаш шауып жатырмыз, доски шығады, шығатын шығар деп шығады ғой, жасаймыз ғой верстактан. Қазір біз сандықтар жасау керек, барлығын жасаймыз. Оған дейін үйді бірінші үйді салып аламыз, содан кейін инструменттер жасайтын боламыз. Солай. Қазып алайық. Даусым жай естілсе, кешіріңіздер. Бұл шырша ағашы деуге болады. Нар. Біз ағаштарды салып болғанша балта жасап тастауымыз мүмкін. Тез ағаштарды шауып тастайық. Салатын боламыз. Солай. Ағаш салып бітірдік. Күтіңіздер. Арт жасап алайық. Тез жасап тастайық. Бұл тапырыңыздар. Қазір біз бана жасаған жеріміз қайда? Сол жерге келейік, үй саламыз деген жерімізге барайық. Міне шошқалар жүр, тамаққа. Бана үй саламыз деген жер қайда? Ой, ұмытып қала бердім. Мынау не? Бір таза жер таңдап алуымыз керек. Міне тұр ғой. Үш салатын боламыз. Көріп тұрғаныңыздай, иә. Бір жағынан көмір де бар, барлығы бар. Неге дейін жасап тастайық. Біз 4, 4, 8, 16 ағаш шауып келуіміз керек болып тұр. И бірақ бәрібір жерін осылай жасайтын боламыз. Ал мына жан шеттерін мынаумен жасайтын боламыз. Осындай ағашпен. Енді мына жерге төртеуін, төртеу, төртеу емес, үшеу қойып қою керек. Бесеу, иә. Бесеу тұрсын, иә. Жетеді сол бесеуі. Көріп тұрғаныңыздай. Бірақ бесеуі төртеу қою керек. Негізінде себебі ағаш жетпей қалуы мүмкін. Ол ағаш шауып келудің өзі де әбігер. Көпке созылып кетуі мүмкін. И келесі серияда жалғас мен салып қоятын боламын, балалар, үйді, достар. Ай, ё-моё. Қазір жерін қаза салайық, себебі қазір пол дегенде пол жасайтын боламыз біз. Мына тартпай қала берді, скорості. Тартпай қала берді. Осы барады бізге. Мына көмірден былай салайық. Көмірден алысқа қарай дегендей. Үстіне жерден. Факел керек. Сол үшін біз көмірді алып қойып жатырмыз, себебі ана жерде де көмір бар. Көріп тұрғаныңыздай. Бірінші біз пол жасамай қояйық. Бірінші шеттен жасалайық, себебі біз қазір түкпелейік. Иә, түкпейік, бізге бір верстак керек. Көріп тұрғаныңыздай, көріп тұрғаныңыздай. Қазір біз бір қылыш жасап аламыз. Себебі ол мен сосын бір балта ағашқа керек болып қалады қазір. Мына үш қой жүр екен, өзіме төсекке нормальный, иә, норм деуге болады. Еще бір жағынан тамақ деуге келеді. Міне, 2 шерсть, 3 тамақ. Аты қалай еді? Ұмытып қалдым ғой. Серия варенье. Міне болды. Менің төсегім дайын болды, балалар. Төсек дайын болды, иә. Бір төсекке салып алайық. Жерге салып қояйық. Осыны қасына салатын боламыз. Менің ойымды түсініп тұрған шығарсыздар деп ойлаймын. Ой, ё-моё. Жазып кете бердім ғой. Иә. Жер қоятын боламыз. Және верстакпен бір есік жасайтын боламыз. Және де екі сандық, екі сандық барады деп ойлаймын. Иә. Ой, терезеге мындай сала қоямыз, себебі бізде мындай жоқ деуге болады. Келеді, иә. Жоқ деп айтайын. Жоқ. Қазір бізге сол үшін болды. Осылар керек бізге. Есік етақ қой. Бүйтіп қоя тұрамыз деп ойлаймын. Жерді, себебі жерге бізге не жасайтын боламыз, бірақ оны бүгінгі сериясын емес, ерте аяқтайтын боламыз. Иә. Мен скинімді көрген шығарсыздар деп ойлаймын. Мына жетпей қалды, мынаның үстін. Ё-моё, шатасып жатырық балалар. Қазір ұйықталса ұйықтаймыз, ұйықтамаса ұйықтамаймыз. Ұйықтап қалып дегенде, қазір біздің видео 10 минутқа созылып кетіпті. Балалар, осы видеоны бітіретін шығармын деп ойлаймын, себебі менде дым инструментіме ағаш жоқ. Сол себепті қазір кішігірім ағаш шауып тастайтын боламыз. Мен ертең оны екінші бөлімде бітіріп сіздерге көрсететін боламын. Үшінші бөлімде шахтаға кетемін. Шахтада қызық-қызық заттар дегендей. Зомби жүрген сияқты деп ойлаймын осы жақын арада. Мына бүйтіп шаба салайық, себебі қазір бізде балта бітіп қалуы мүмкін. Не? Балалар, осы видеоны аяқтайтын боламыз. Осы ағашты бітіріп, осы ағаш болады. Сіздермен болған мен мистер Крол Геймс, сосын мистер Крол Геймс. Біз келесі неде аяқтайтын боламыз. Сау болыңыздар, лайкты басыңыздар, каналыма тіркеліңіздер.